Karagalpaktın saulatlı yetip tigilgen kara üyünde jaŋla batırgan janğa jağımlı. Keulge konumlı sazlar menen qosıqlardıñ tartımlı ırgaqları bizdi eriksiz özine tarttı. Saherde kirdim kapına uyan indi yanınayım. Saherde kirdim kapına uyan indi yanınayım. Neşe jıllık yarın geldi uyan indi kız mınayım. Kız minayım, uykun kattı, jambasına giltin battı. Kız minayım, uykun kattı, jambasına giltin battı. Kilgin aşıp suka kattı, uyan indi kız minayım. Yeglim be janım şaradır, tanlar hem atıp baradır. Yeglim be janım şaradır, tanlar hem atıp baradır. Kilgin aşıp pişaradır, tezrik uyan kız mınavya. Aha ha gözünün kızmın evim. Ayağının uşun bastım uyatmakta menin. Elbette. Бұл қосықлардың тарихы ерте дәуірлерге барып тақалса да, оның мазмұны, жүреклерге қозғау салатығын әжайып намалары, қалқымыз мәдениеті менен көркем өнер дүниясының сарқылмас бұлағы болып, әуләттан әуләтқа өтіп келмекте. Намаларына мінлі сәз аспаплары жан ендіріп, шебер атқарушылардың таланты менен, халық сүйген қосықлар қатарынан өз құнын жойтпастан бүгінгі әулетларға мирас болмақта. Демек, мирас халық пенен бірге жасап кеатырған өзлігіміз тымсалы болып табылады. Қарақалпақ халқының қосықларының басқа халықтың қосықларына айырмашылығы қандай, ырғақларының айырмашылығы қандай, біздердің қандай музыка бай, музыка байлығымыз бар, әне солардың бәрін үйрендік. Енді бүгінгі күнде міне сол ұстаздарымыздан үйренгенімізді, бүгін міне өзіміздің не дөретушілігіміз, творчествамыз деп айтсақ болады. Міне бүгін Айымхан Лафызы ансамблінде сол үйренгенлерімізді міне бүгін үйретіп, және соны үйретіп ұстаздарымызға көрсетіп, оларға мақұл келсе міне көк экран арқылы халқымызға үнем етіп жатырмыз. Әне ол қосықлардан ішінде Миянкөл, Бозатау, жаңағы Қызмынайым, Айымхан Шамыратова апамыздың жақсы көріп атқарған қосығы, Амудария қосығы міне қыздарымызға үйретіп, биыл міне сол апамыздың 100 жылдығы юбилейі болып жатырды. Әне сол 100 жылдығында міне Амудария қосығын атқарды қыздарымыз. Sulap duysam, kami kaularından bizge sulap.
ансамблимиздин максаты да сол Айымхан апамыз кандай халкыбыздын мактанышы болгон. Сол апамыздын көплөгөн бизге калдырып кеткен маданиятыбыздын музыка мирасы бар. Мен сону бүгүн кызларыбызга үйрөтүп, ансамблимизде үлкен бир кошокларды үйрөтүп атабыз десек болот. Энди бүгүнкү ансамблимиздин максаты сол апаларыбыздын кошокларын үйрөтсөк жана да ошо бүгүнкү күндө да мына Айымхан апамыздай көп таланттуу кызларыбыз бар, мына балдарыбыз бар, Кенжебай ага Тлеумурасовдай үлкен устазыбыздай таланттуу балдарыбыз бар. Сазенде өзү кош аваз, аны соларды мына ошо ансамбль аркылуу, ошо ансамбльди биздер өзүбүздүн дөрөтүүчүлүгүбүз деп алсак болот. Ошо ансамбль аркылуу халкыбызга көплөгөн кошокторду анам этип атабыз, һәм де энди һәмме жумушубуз алдыбызда. Әдебиятымыз, мәдениетіміз ам көркем өнерімізде өзлерінің қызметлері менен өшпес із қалдырған хақиқи талант иелері Әмет Шамұратовам Айымхан Шамұратовалардың үй музейі жанынан шөлкемнестірілген Айымхан Лапызы ансамблі дөретуші жасылардың өз талантын раважландыруда үлес қосып кеатырған жәмәт саналады. Бұл жерде бақсы сазенделер, жырау менен қосықшылар өзлерінің дөретушілігін жетілістіру менен бірге, мәдениятымыздың алтын фонынан орын алған, халық ардақлаған, халық сүйіп тыңлайтын қосықларды үйреніп барады. Бұннан мақсет ұстазлар жолын, олардың атқару шеберлігін үйрену, сол арқалы халқымызға рухия мәдени азық беруден ібарат. Мүлкіне айланған мүлли саз аспаплары, дутар, қобыз, шын қобыз, өзлеріндегі сыйқырлы күш құдіреті менен пүткіл адамның ішкі сезімлерін намаларында жырлап, кеуілерді жақсылыққа баслайды. Сондықтан бұл саз аспаплары халық тағдыры менен сіңісіп кеткен. Бізге өтмештен баянылап, тарихтан сөз ашады. Қаралпақ жырауларының шертетуғын аспабы бұл қобыз. Қобыз аспабының келіп шығуы тарихы аққанда ұсын мұнанда әпсана бар. Қобыздың пірі қорқытата деп білеміз. Қорқытата әр түрлі ағаштан өзіне шыққыш қобыз соққысы келеді, бірақ өзінің кеуіндегі дегі қобыз соға алмайды. Қобыз соғып отырғанда шайтанлар келіп, қобызын көрсетпейді, бірақ қорқытата көрсетпейді. Сөйтіп тоғайдан шығып баратқан кісі құсап, қорқытата шайтанлардың сөзін естеді. Шайтанлар былай дейді, қорқытата жүда жақсы іс баслапты, бірақ ақырына жеткере алмапты. Сол доңыз сүйкелген жиденің ағашынан қобыз соқса, одан тостаған етсе, тостағанның түйенің бас терісінен
kaplasa, tauda şölde ösetigin saz kuraydan şiresin jaqsa, kıldın asnan köterip turadigin suğa baktan tiyek soqsa, korktata jüda şıkkış aspap soqqan bolar edi deydi. Sonra korktata estip, dərhal izine qaytıp, so qobızı soğadı, hem sodan namalar şıxarıp, so hazirgi kündep, so bizlerem ata babamızdan miras bolıp qalğan aspapdı şertip kelmektemiz. Айымқан лапызы ансамблі һәр дайым қосықларды милли саз аспапларында атқаруға ұмтылады. Бұның үшін тынымсыз дөретушілік етіп барады. 2002 жылдан бері жұмыс алып барып отырған ансамбль Айымқан Шамұратова репертуарында қосықларды, сондай-ақ халық қосықларын үйрену, оларды келешек әулетке сап халында жеткеруге әрекет етеді. Бүгін ансамбль құрамы жаслар менен толы. Ең қуанышлысы олардың һәр бірі Қарақалпақ халқының мәдениетін, көркем өнерін шын жүрегінен сүйеді, қадірлейді. Һәр бір халықтың өзіне тән мәдени мирасы һәм ұрп-әдеттер болғандай, Қарақалпақ халқының ең мәдени мирасының бірі болған бұл бақшылық тарауы болып есептеледі. Başçılık tarafı hazırda juda tez patpen ravojlanıp atır sebebi respublikamızda başçılık tarafına köplegen konkurslar, jarışlar ötkerilip atırdı. Sodan jaslarımız katnasıp, ülkü oralarda alıp hem halk kosıkların süyüp atkarıp atırdı. Sol qatarda mine bizler Aymet Şamıratov hem Aymkan Şamıratov uy muzeyinin kasında sol Aymkan Labızı atlı ansamblimizde örek başçımız Ersoy Asqarovtun başçılığında mına Qarağalpaq halk namalaları bolğan hem de Aymkan anamızdın айтылған қосықларын айтып сол біргекте істеп жатырмыз. Қобыз аспабы һәм дутар аспапларын қосып біргекте істеп жатырмыз. Бақшылық тарауы ерте замандардан бері кие отырған тарау болып есептеледі. Себебі ата-бабаларымыз сол іштегі айталмаған сөздерін сол сазлар арқылы, қосықлар арқылы жеткізіп берген. Ансамбльдің көркемлік жақтан басшысы Ерсбай Асқаров өзінің дөретушілік жәмәтінің рауажлануы үшін минет етуден жалықпайды. Олай деуіміздің себебі көрсету таярлау барысында жаслардың һәр бір қосықтың, нама һәм саздың, хәттегі милли саз аспапларының тарихын, олардың шертілу һәм атқару ұсынларын, жолларын толық меңгергенлігі хайран қалдырды. Қарақалпағымыздың милли аспабы шұңқобыз болып есептеледі. Мен бұл шұңқобызға қызығушылығым жасыл айынан басталған болып, ең бірінші бұл талант менің анамнан өткен болып есептеледі. Һәм де ұстазым Тамара апа Пірлепесова. Бұл менің шұңқобызыма қызығушылығым балалар һәм көркем өнер мектебіне барғанымнан басталған. Мен ол жерде дутар аспабынан намалар һәм де бақшылық жөнелісі бойынша оқып бара тұрғанымда Шыңғыл саз аспабынан үйрететін мұғалімдерім де бар еді.
қосымша соларға да қатынадым. Тамара Папырлепесова ұстазым шыңғыбыздан һәр қырлы намаларды шертіп, үйретіп барар еді. Бұл шыңғыбыз саз аспабының шертілуінің түрі тілді ойнату керек, іштен хамде хаваны шығарып өзіне тартылуды хам білу керек. Шыңғыбыздың бұл көрсеткіш бармақтының сызығы менен қағылатұғын болса, ең үлкен апаларымыз һәм ағаларымыз да шертетұғын болған, олар да өзі бес бармағының әрқайсысына мойнату түріне ие болған. İnsan бойына біткен талант қаншама жетілістіріп барылса ғана раважланады, көзге тасланады. Демек қабілетлі, дөретуші, талантлы жасларды қолдап-қуаттауды ниет еткен Әмет Шамыратов ам Айымхан Шамыратовалардың үй музейінің халық игілігі жолындағы ұсындай ұнамыл жұмыслары дөретушілік жәмәтке ilham yosh beredi. Kelishekte bul jaslardin biyik lapizi xalqimiz qalbinen jay alıp insanlardin keul sarayin baytıp bara beredi.